Оралдалы отан соғысының еңбек және спорт ардагерлері Спартакиада ойындарына бас қосты. Қан майданда от кешкен қариялар әркез бұқаралық спорттың дамуына өз үлестерін қосып келеді. Аяқтарына шаңға байлаған аға буын өкілдері бұл жолда аязды күнді елемей кейінгі толқынға өніге көрсетті. Айта кету керек, ардагерлер арасындағы мұндай Спартакиада жыл сайын дәстүрлі түрде өтіп тұрады. Шара барысында олар қысқы және жазғы спорт түрлерінен бөлек шахмат, дойбы және өзге де зияткерлік сындарға қатысып, өзара бақ сынасады. Мне уже за 90, все время занимаюсь спортом. Жасым 90-ға келсе де, әлі күнге дейін спортпен шұғылданам. Кезінде суда жүзуден өткен сайыста топ жарғаным бар. Осындай жетістіктегі марапаттар маз емес. Сондықтан жастар да спортты жанына серік етсе деймін.